Таң нұрлы болсын, ардақты ағайын. Ұлттық арнада ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Елдің әр аймағындағы жалынды жастар елбасы айтқан бастамаларда қуана қолдап отыр. Өскелең ұрпақ, ғылым мен білім, кәсіпкерлік, туризм, әлеуметтік салалардағы бағдарламаларды жүзеге асыруға белсене кіріспек. Олар тың идеялармен де бөлісті. Көрейік. Елдегі әр үшінші студент Алматыда оқиды. Олардың басты базынасы – баспана. Елбасы бүгінгі жиында жатақхана құрылысының қарқынды жүретінін айтты. Бұл мәселе мегаполис үшін өзекті. Шаһардағы 38 университет пен 82 колледжге кемі 150 мың орындық жатақхана қажет. Студенттер бұл істі ілгерілету үшін студенттік құрылыс жасағының қатарын көбейтетіндерін айтты. Мемлекетіміз, біз оқып жатқан университетіміз бізге барлық жағдайларды жасап беріп отыр. Сондықтан ойлаймын, біз мемлекет бізге не береді деп күтіп отырмай, біз тағы да мемлекеттің гүлденуіне не істей аламыз деген сұраққа қызмет жасайтын уақыт келді деп есептеймін. Жайықта 146 мың жас бар. Олар бүгін жарайланған жастар жылын қуана қабылдады. Жыл басында жетістікке жетудің 7 қадамы бағдарламасы бекіген. Бұл жастардың кәсіп ашуына, білімге ұмтылып, салауатты өмір салтын ұстануына темірқазық құжат. Бұл яғни жастарға бағдар құжаты, яғни бұл жерде жастар ең бірінші қандай бағытта жылжуы қажет. Ол жерде кәсіпкерлік саласы, жастар өз-өзінің әрдайым өз-өзін тәрбиелеп отыруы қажет, өз-өзін дамытып отыруы қажет. Мысалы, қазіргі таңда жастар арасында трендке айналған кітап оқу мәселесі. Біз әртүрлі әлеуметтік желіге жаңағы жастарымызды кітап оқуға шақырып, сол үшін кітап көрмелерін дайындап, мысалы, буккроссинг деген, ақжайық букдейтинг деген шараларымызды өткізіп жатырмыз. Біздің ойымызша жастардың бүгінгі келбеті осындай болуы қажет деген құжат қабылданды. Елбасының қатысуымен өткен шараны шығыста 10 мыңға жуық жас тамашалады. Арасында инновациялық идеяларды жүзеге асыруға ниеттілер көп. Аймақта 11 бағытты қамтитын 100-ден астам жоба іске аспақ. Менің ойымша бұл негізі өте жақсы жыл болайын деп тұр. Өте сенімдімін, өйткені қазіргі тәуелсіз елімізде көптеген өнерлі балалар бар. Кәсіпке жақын балалар өзінің идеяларын, өзінің креативті ойларын жүзеге асырады деген сенімдемін. Өйткені бұл жыл жастарға көптеген мүмкіндік береді. Теріскейлік жастарда қоғамдық жұмысқа белсене араласып, түрлі салада табысты еңбек етіп жүр. Бүгінгі жиында баспана, жатақхана мен қамту, жұмысқа орналастыру бағытындағы тапсырмалар болашаққа деген сенімімізді нығайтты, дейді олар. Бұл университетіміз үшін жаңа оқу зерттеу корпусын салынайын деп жатыр, жаңа екі жатақхан салынайын деп жатыр. Ол елбасының жастарына деген зор көңіл бөліну және жастар жылы аясында жақсы бастама. Ақмола облысында 44 жастар ұйымы бар. Өскелең ұрпақ ел жанды болуы тиіс. Осы орайда аймақта әскери патриоттық тәрбие айрықша қолға алынбақ. Өңірдің барлық мектебінде әскери патриоттық клубтар бар, сарбаздар сыныптары ашылған. Көптеген жастардың мәселелері, ойға алған шаралары, мақсаттары бәрі шешіледі ойдағыдай деп сенеміз енді кәдімгідей. Мынау жалпы Ақмола облысында да жастар жылына орай біраз нәрселер қолға алынып жатыр. Мысалы, жастар театры құрылайын деп жатыр. Сондай игі шаралар көп. Жас келсе іске, белсенді жастар жарқын істерімен көпшілікті қуантуға құштар. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жастарды жұмыспен қамту бағытында атқарылып жатқан шараларға тоқталған елбасы, жұмыс деген адам ғана берекелі өмір сүретінін, күтуші, тазалаушы болса да жұмыс істеуге мүмкіндік бар кезде жеңіл жолды таңдайтын жастарды көру өкініш сезімін тудыратынын айтты. Дегенмен еш қиындыққа мойымай өмірде кескен қиындықтарды еңсеріп жүрген жалды жастар жетерлік ортамызда. Аянбай еңбек етуді жөн санайтын осындай жандар өзгелерге үлгі болары сөзсіз. Нысаналы ағыл сол азаматтардың бірталайымен жүздесіп келді. Омар арбаға танылғанмен бәзбіреулер секілді өмірге арызданбайды. Жүре алмаса да жүзі сынық емес, үнемі қозғалыста. Үш айдан бері халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істейді. Бұған дейін қыштан құмыра жасау үйірмесінде шебер болыпты. Әйтеуір үйренуден жалықпай ізденісте жүреді. Қызметінен тыс кезде биге барады. Ол 15 жасында ойнап жүріп от басты. Теміржолда жазатайым қос аяғынан айырылды. Бірақ қиналған шағында қайраттандыратын қайсар азаматтар қасынан табылып, ата-анасы қолдау танытқан. Саналы бала аяғын алдырса да салы суға кетпеді. Рухани мықты болды. Нәтижесінде ортасы мен абыройы бар. Әрі маман, әрі кәсіби биші. Ешқашанда мойымау керек.
тек қана алға жүру. Өте білем басқаша айтуға оңай деп. Айтуға бәріне оңай, иә. Бірақ істеуге өте қиын. Бірақ өзіне күш керек. Ол күш кімнен келеді? Бірінші авадан келеді, екінші анадан келеді. Дұрыс қой. Бала егер ұмтылса, әкешесі көмектеседі. Ал бейбіт күнде ұйқыдан таңғы сағат 4-те тұрады. Себебі 60 шақырым қашықтағы Ахмет ауылынан сағат 6-да басталатын жұмысына кешікпеу керек. Қар тазалауды ар санамайтын ол IT мамандығы бойынша білім алған. Бірақ жұмыс таба алмаған соң компьютерін күрекке алмастырды. Ешкімнен кем емес. Арланатын жұмыс емес. Негізі қаламыз тазалығы өзімізге жақсы. Жұмыстың ауыр жеңілі болмайды. Бастысы адал еңбек ету керек. Міне осындай тәуекелшіл әрі еңбекқор жастарды елбасы бүгін салтанатты жиында үлгі етті. Нұрсұлтан Назарбаев еті тірі адамға қашанда табыс көзі табылады деді. Қиындық әркімнің басына түседі, тек түңілмеу керек. Жұмыс табалмай қиындықтарға бой алдырып, жеңіл жолды таңдайтын қыздарға да жігіттерге де барлық уақытта назар аударып келемін. Мұны көру маған өкініш сезімін тудырады. Әйтеуір бір жерде күтуші, тазалаушы болып жұмыс істеуге қашанда мүмкіндік бар. Өзіңді саудаламай ақша табу керек. Омар 23-те болса, бейбіт 30-ға енді толды. Екеуін байланыстыратын мінез жігер. Олар оңай олжаны ойламайды, талмай талаптан таңдаған. Себебі еңбектің наны тәтті. Нысаналы ғыл Бақтияр Омар, Ұлттық арна. Ақылы негіздегі ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы кезеңінде оқушылардың 31% шекті деңгейден, яғни 50 балдық межеден өте алмаған. Биылдан бастап мектеп түлектері бұл сынақтан 4 мәрте өтуге мүмкіндік алды. Қаңтар, наурыз және тамыз айларындағы ұбт нәтижесімен тек ақылы бөлімге түсуге болады. Ал мемлекеттік грант маусымдағы тестілеудің қорытындысы бойынша беріледі. Биыл жалпы ел мектептерінде 150 мыңға жуық жас түлек оқу бітіреді. Ал қаңтардың 18 мен 20 аралығында өткен алғашқы сынаққа олардың 35 мыңы қатысқан. Оқушылардың орташа нәтижесі 63 балды құрапты. 42 айында жоғары оқу түсетін алдында 4 сертификаты болады. 4 мамандыққа түсетін мүмкіншілігі бар. Соның ішінде 3 мамандықпен тек қана ақылды түрде. А егер маусым айында өкінішке орай грант өте алмай қалса, сол мамандықпен де ақылды түрде түсуге мүмкіншілігі бар. Көше бойындағы дүңгіршіктерде темекі сатуға, оны сөреге шығарып қоюға тыйым салу. Әуежайлар мен кафе, мейрамханалардағы темекі тартатын орындарда жабу. Халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы жаңа кодексте осындай нормалар ұсынылған. Алайда бұл бастамаға кәсіпкерлер қарсы. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында аталған құжаттың бірнеше тармағы талқыланды. Кодексте алкоголь мен табак өнімдерінің жарнамасы мен айналымын шектейтін көптеген нормалар ұсынылған. Кәсіпкерлерді әсіресе білім беру мекемелерінен 100 метр радиуста табак өнімдерін сатуға болмайды деген норма алаңдатып отыр. Олардың сөзінше бұл бастама жүзеге асса, мыңдаған кәсіпкер жұмыссыз қалмақ. Мұндай шектеу бірнеше жыл бұрын алкоголь өнімдерінде қатысты енгізілген, алайда көп кешікпей бұл заң талабы күшін жойған. Сондықтан да кодексті әлі де кеңінен талқылап, ортақ шешімге келу керек деген ой айтылды. Денсаулық сақтау министрлігі бұл мәселелер бойынша әлі де жиындар өткізетінін айтты. Мы говорим, да, давайте бороться. Біз келісеміз, бірігіп күресейік, бірақ заң талаптарын жетілдірейік. Біздің ұсынып отырғанымыз мейрамхана, тағы басқа қоғамдық орындарда темек тартуға рұқсат етілген және рұқсат етілмеген аймақ болып екіге бөлінуі керек. Қазіргідей кішкентай бөлмелер кәсіпкерлер үшін тиімсіз. Ауруханалар кез келген адамның көңілінен шығатындай деңгейде жұмыс істеуі керек. Дәрігерлердің біліктілігі, көрсетілетін қызмет сапасы, тіпті ұзын сонар кезектің болмауы жіті бақыланбақ. Астана қаласының қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Қамалжан Надыров бақ өкілдері үшін пресс-тур ұйымдастырып, салада атқарылып жатқан жұмыспен таныстырды. Оның ішінде ақпараттық технологиялардың мүмкіндіктерін тиімді пайдалануды көздейтін шаралар да бар. Мәселен, ауруханалар қазір арнайы бағдарлама арқылы жедел жәрдем қызметінің өздеріне қандай науқасты әкеле жатқандығын алдын ала біліп отырады екен. Яғни, дәрігерлер қажетті құрылғыларын сайлап отырады. Тағы бір жаңашылдық. Кез келген адам QR-код арқылы медициналық мекеменің жұмысын бағалай алады. Наводится на QR-код.
Ялы телефоныңызды қосып, QR-кодқа бағыттасаңыз, сауалнамаға сілтеме шығады. Сол жерде бірнеше сұраққа жауап беру арқылы пікір қалдыра аласыз. Ақпараттың барлығы бір базаға жиналады. Ал біз қай мекемеде қандай мәселе болып жатқандығын біліп отырамыз. Және сол бойынша жұмыс істейміз. Осылайша біз тұрғындардың қалауы бойынша қызмет сапасын арттырып отырмақпыз. Қазгидромет мамандарының болжамынша, бүгін ел аумағында жел күшейіп, көктайғақ болады. Республиканың басым бөлігінде қар жауады. Кей аймақтарда тұман, көктайғақ, бұрқасын соғып, жел күшейеді. Мамандар мұндай ауа-райының алдағы үш күнде де сақталатынын айтуда. Әзірге айтарымыз осы болды. Сағат 13:00-де қайта жүздескенше.